Сәлеметсіздер ме, құрметті достар, мен Жұлдыз Форд. Қазақстанда әлі күнге дейін қазақ тілінде ақпарат пен қызмет талап етсең, орыс тілділер мен қазақ тілін білуге міндетті емеспін. Орыс тілі ол ресми тіл және де ұлтаралық қатынас тілі деп қазақ тілінде ақпарат беруден, қызмет көрсетуден бас тартады. Іс жүзінде Қазақстанда орыс тілі ешқандай статусқа ие емес. Біздің еліміздің Конституциясының 7-ші бабының 1-ші тармағында Қазақстанның мемлекет тілі қазақ тілі деп жазылған. Осы 7-ші баптың 2-ші тармағында мемлекеттік ұйымдарда және өзін-өзі басқару органдарда қазақ тілімен қатар орыс тілі ресми қолданылады деген. Бірақ бұл орыс тілі ресми тіл дегенді білдірмейді. Өйткені ондай болған жағдайда заңда солай жазылар еді. Мысалы, Қырғызстанның Конституциясының 10-ші бабында былай деген: Қырғыз Республикасының ресми тілі орыс тілі. Және де Қазақстанның тіл туралы заңының 4-ші бабында қазақ мемлекеттік тілді меңгеру Қазақстанның барлық азаматтарының парызы деп жазылған. Өкінішке орай, әлі күнге дейін бұл міндеттелмеген. Болашақта Конституцияға қазақ мемлекеттік тілді білу әр Қазақстанның азаматының міндеті деп жазу қажет. Біздің еліміздің тұтынушылардың құқығын қорғайтын заңының 24-ші бабының 1-ші тармағында қызмет, ақпарат қазақ тілінде және орыс тілінде беріледі, көрсетіледі деп жазылған. Сонымен қатар біздің елде қазақтар әлде басқа Қазақстанның азаматтары орыс тілін білуге міндетті, әлде борышты деп айтылмаған. Заңнамада ондай норма жоқ. Сол себептен қазақтар тек ана тілін біліп, тек ана тілінде ақпарат беріп, қызмет көрсетуге құқысы бар. Және де мемлекеттік қызметкерлердің өзі орыс тілінде сөйлеуден бас тартуға құқығы бар. Өйткені оларды сотқа тартса, олар айтады: біздің заңнамада орыс тілін білуді міндеттейтін ешқандай да норма жоқ деп. Сіздерге айтайын дегенім, бүгінгі таңда орыс тілі актуалды емес. Бірақ өкінішке орай, интернетте ана тілімізде ақпарат аз. Сол себептен біз ағылшын тілін меңгергеніміз жөн. Мен өз бетіммен 10 тілді, әр тілді түрлі деңгейде меңгердім. Сол себептен сіздерді ағылшын тілін білу үшін, меңгеру үшін өзімнің мастер-классыма шақырамын. Осы видеоның астына мен сайтыма сілтеме қоямын. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.